Ислам діні Қазақстанның дамуына кедергі болып жатыр ма? Деген сұраққа жасанды интеллект қалай жауап береді? Қазақстан көп ұлтты және көп дінді мемлекет. Халқының басым бөлігі ислам дінін ұстанатын мұсылмандар. Кейбір пікірлер бойынша ислам діні елдің дамуына кедергі келтіруі мүмкін деген көзқарастар айтылып жатады. Бұл видеода ислам дінінің қоғамға және Қазақстанның дамуына ықпалы талқыланады. Мәселені терең түсіну үшін діннің әлеуметтік, экономикалық және мәдени аспектілері қарастырылады. Исламның негізгі құндылықтары және олардың қоғамға әсері. Ислам бейбітшілік, әділдік, білім және еңбекқорлыққа негізделген дін. Оның қағидалары дұрыс түсінілген жағдайда қоғамға оң ықпал етеді. Біріншіден, әділдік пен адалдық. Ислам адамдар арасындағы әділдікті насихаттайды. Құранда әділ болыңдар, бұл тақуалыққа жақынырақ делінген. Маида сүресі 8-ші аят. Бұл принциптер құқықтық және әлеуметтік жүйелерде әділдікті қамтамасыз етудің негізі бола алады. Екіншіден, білім мен ғылым. Ислам діні білім алуға ерекше көңіл бөледі. Пайғамбар Мұхаммед, оған Алланың сәлемі мен салауаты болсын, білім іздеу әрбір мұсылманның міндеті деген. Қазақстандағы ортағасырлық мұсылман ғалымдары Әл-Фараби, Махмуд Қашқари сияқты тұлғалар ислам құндылықтары негізінде білім мен ғылымды дамытуға үлес қосқан. Үшіншіден, еңбекқорлық. Ислам адал еңбекке ерекше мән береді. Құранда адамға тек өз еңбегінің нәтижесі тиесілі. Нәжім сүресі 39-шы аят. Бұл экономикалық даму үшін маңызды қағида. Қате түсініктер және олардың ықпалы исламның дамуға кедергі болып жатқаны туралы пікірлер көбінесе қате түсініктерден туындайды. Негізгі қате көзқарастар мыналар. Бірінші, дін және радикализм. Радикалды топтар ислам дінін өз мақсаттарына пайдаланып, оның бейбітшілікке негізделген мәнін бұрмалайды. Қазақстанда бұл мәселемен күресу үшін мемлекеттік бағдарламалар мен діни ағартушылық жұмыстар жүргізілуде. Екінші, ислам және заманауи өмір. Кейбіреулер исламды тек өткен дәуірдің діні деп санайды. Бірақ исламның негізгі қағидалары заманауи ғылым мен технологиямен үйлесімді. Мысалы, мұсылман елдерінде ғылым мен технология саласында үлкен жетістіктерге жеткен заманауи жобалар бар. Үшінші, экономикалық даму. Исламдағы халал принциптері адал сауда мен кәсіпкерлікті қолдайды. Қазақстанда халал индустрия экономиканың бір бөлігін құрайды және халықаралық нарыққа шығуда әлеуетке ие. Қазақстандағы исламның рөлі бірінші, әлеуметтік тұрақтылық. Ислам қоғамдағы мейірімділік, қайырымдылық және әділдік принциптерін нығайтады. Қазақстанда ислам ұйымдары қайырымдылық шараларын ұйымдастырып, қоғамдағы мұқтаж жандарға көмектеседі. Екінші, мәдени мұра. Ислам мәдениеті Қазақстанның ұлттық ерекшелігінің бір бөлігі. Қожа Ахмет Яссауи кесенесі сияқты мұралар исламның ел тарихындағы рөлін айқындайды және туризмді дамытуға ықпал етеді. Үшінші, рухани тәрбие. Ислам құндылықтары жастарды адамгершілікке, тәртіпке және жауапкершілікке тәрбиелеуге бағытталған. Бұл қоғамдағы моральдық құндылықтарды нығайтады. Дамуға ықпал ететін ислам құндылықтары. Бірінші, білім беру. Медреселер мен ислам университеттері жастарға білім беріп қана қоймай, рухани тәрбие береді. Қазақстандағы Нұр Мүбарак университеті ислам ғылымдары мен заманауи білімді біріктіруге бағытталған. Екінші, халал экономика. Қазақстанда халал индустрия, азық-түлік, қаржы, қызмет көрсету салалары қарқынды дамуда. Бұл адал сауданың дамуына және экономиканың тұрақтылығына ықпал етеді. Үшінші, әлеуметтік жауапкершілік. Ислам ұйымдары қоғамдағы әлеуметтік мәселелерді шешуге белсенді қатысады. Олар мұқтаж жандарға көмек көрсетіп, қоғамдық бірлік пен ынтымақтастықты нығайтады. Қорыта айтсақ, ислам діні Қазақстанның дамуына кедергі емес, керісінше, оның рухани, әлеуметтік және экономикалық ілгерілеуіне ықпал ететін маңызды фактор. Дегенмен дінді қате түсіну және теріс пайдалану оның дамуға тигізер ықпалын шектей алады. Сондықтан исламның бейбітшілікке, білімге және еңбекке негізделген қағидаларын дұрыс түсіну мен насихаттау қажет. Бұл Қазақстанның тұрақты дамуы мен қоғамның рухани өрлеуіне ықпал етеді. Егер бұл видео сізге пайдалы болса, оны достарыңызбен бөлісіп, ислам туралы түсінігіңізді тереңдету үшін жаңа видеоларды жіберіп алмаңыз.